Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Бүгінгі семинарымыздың тақырыбы – қалыптастырушы бағалау тапсырмаларына кері байланыс берудің. Семинардың мақсаты – қалыптастырушы бағалаудың мақсатымен танысу. Кері байланыстың маңыздылығын анықтау. Кері байланыс түрлерімен танысу. Семинардан күтілетін нәтиже – мұғалімдер оқыту мен оқуды жетілдіру үшін қалыптастырушы бағалаудың маңыздылығын анықтайды. Оқушыларды кері байланыс жасауға жұмылдырады. Оқушылардың пікірін ескере отырып, сабақ жоспарлауды жүзеге асырады. Қалыптастырушы бағалау критериалды бағалаудың құрамдас бөлігі болып табылады. Оқушылардың оқу жетістігін критериалды бағалау ол оқыту мен бағалаудың тұтастығына негізделеді. Оқушылардың ілгерілеуін қамтамасыз етудің бірыңғай тәсілін қалыптастырады. Оқу бағдарламасына сәйкес дағдыларды дамытады. Білім алу дәлелдерін жинақтауды, оқу мақсаттарын жүзеге асыруды қамтамасыз етеді. Олай болса, критериалды бағалау жүйесінің тұжырымдамалық құрылымына тоқтала кетейік. Алдарыңыздағы критериалды бағалау жүйесінің тұжырымдамалық құрылымы ол оқу үдерісін ұйымдастырудың бірыңғай тәсілдерімен бағалау критерийлерінің арасындағы қатынасты көрсетеді. Ең алдымен құзыреттілікке негізделген тәсілдеме адамның іс-әрекетке дайындығын, өмірге қажетті құзыреттіліктерді алу жолымен социумда қызмет етуін анықтайды. Бұл жерде біз сіздерменен мұғалім ретінде әрбір оқушыны зияткерлік дене бітімі және рухани дамыған азамат етіп қалыптастыру, тез өзгеретін әлемде оның табысты болуын қамтамасыз ететін білім алудағы қажеттіліктерін қанағаттандыру болып табылады. Еліміздің экономикалық әл-ауқаты үшін бәсекеге қабілетті адами капиталды дамыту. Әр мұғалім өз сабағында жасауға қабілетті деңгейден жасай алатынына сенімді деңгейге дейін көтерілуіне мүмкіндік беруіміз керек. Құзыреттілікке негізделген тәсілдемеге сәйкес оқу бағдарламасын меңгеру, бағалау критерийлерін бақылау, өлшеуге қатысты берілген оқу мақсатына жеткенін айғақтайтын нақты нәтижелер оқушылардың әрбір сатыдағы жетістіктерін көрсетуге мүмкін. Құзыреттілікке негізделген тәсілдеме ол кері дизайн теориясыменен байланысты деп айтсақ болады. Кері дизайн теориясы бұл білім беру үдерісіндегі арнайы педагогикалық жоба. Негізгі критерий мазмұн емес, оқытудың жоспарланған нәтижелері болып табылады. Кері байланыс технологиясы аясында білім беру үдерісін жоспарлауда үш кезеңді жүзеге асыру қарастырылады. Бірінші кезеңде мақсаттар мен қалаулы нәтижелерді анықтау. Яғни, оқушылар нені білуі тиіс, нені түсінуі тиіс, нені істеуі тиіс. Екінші кезеңде қолайлы дәлелдерді анықтау. Оқушылардың қалаулы нәтижелерге жетуі мен олардың стандарттарға сай болуына не дәлел бола алады. Үшінші кезеңде оқуды және оқушылардың нәтижелерге жету үдерістерін жоспарлау болып табылады. Ары қарай қарайтын болсақ, әлеуметтік конструктивтік теория. Ол критериалды бағалау жүйесін оқытуда білімдік ұжымдық, топтық, жеке тұлғалық оқыту үдерістеріне негізделеді. Әрине, оған көмекші болатын ол жақын арадағы даму аймағы. Әр баланың даму деңгейі, яғни қандай тапсырманы ол өз бетінше орындай алатыны, және өзінің сыныптастарымен немесе мұғалімнің көмегімен жұмыс жасай отырып, жете алатын әлеуеті даму деңгейі арасындағы айырмашылықты түсінуі. Қалыптастырушы бағалау үдерісінде мұғалім немесе оның сыныптасы оқушыға қолдау көрсетсе, ол оқушының дамуы жақын арадағы даму аймағына өткендігін көрсетеді. Бұған дәлел ретінде скаффолдинг теориясын алуға болады. Скаффолдинг теориясы жақын арадағы даму аймағыменен тікелей байланысты. Бұл білім беру үдерісіне қатысушылардың арасындағы өзара сенімділікке негізделеді. Скаффолдингтің негізгі сипаттамалары – жалпы мақсаттың болуы. Мұғалім мен оқушының оқудағы нәтижеге ортақ жауапкершілігінің болуын қарастырады. Ағымдық диагностика немесе бейімделуге қолдау көрсету. Оқушыға қажетті қолдауды бірте-бірте көрсету үшін мұғалім олардың ілгерілеуін үздіксіз бағалап отыруы керек.
дағдыларды меңгеруіне, жоғарғы деңгейдегі тапсырмаларды орындай алуына көмектесуі тиіс. Ол үшін мұғалім, оқушы өз ара әрекет етеді, яғни диалогта болады. Бұл оқушының селқос білім мен тәжірибе алушы емес, сұрақтар мен тапсырмаларды белсенді орындаушы серіктес ретінде көруіне мүмкіндік береді. Және де мұғалім қолдауды бірте-бірте азайту керек. Ол қолдауды азайту оқушылардың жауапкершілігін арттырады. Скаффолдинг жағдайларының ең басты құралы ретінде жағдайдың бірі оқушыларға мұғалім тарапынан көрсетілетін қолдаудың аз болуы. Оқушылардың өз оқуына жауапкершілікпен қарай алуына жағдай жасау. Әрине, қалыптастырушы бағалау теориясы оқытуға жауапкершілік мұғалімге де оқушыға да жүктейді. Екеуі де нәтижеге жетуді көздейді. Сол үшін әр мұғалім өз сабағында оқушыларды қолдау үшін ең басты үш сұраққа жауап іздейді. Оқушылар оқытудың қай сатысында тұр? Өз оқуында олар қайда ұмтылады? Және оған жету үшін олар не істейді? Айта кететін болсақ, қалыптастырушы бағалау ол әрбір оқушының өзінің сабақ барысындағы жетістіктерін бағалауға мүмкіндік береді. Қалыптастырушы бағалау оқу дөрісінің ажырамас бөлігі. Оқу дөрісі барысында мұғалім тарапынан жүйелі өткізіліп отырады. Ол сабақтың ең бастаудан басталады. Және де алдарыңызда көріп отырғандай қалыптастырушы бағалау аспектілері оқушылардың бағалау критерийлері мен күтілетін нәтижелерін түсінуіне мүмкіндік береді. Егер әр оқушы бағалау критерийлері мен күтілетін нәтижелерді түсінген болатын болса, неге талпынатындығын анықтай алады. Мұғалім сыныпта тиімді өзара әрекеттерді қалыптастыру керек. Ол арқылы оқушылар оқытудың қай сатысында тұрғандығын өздері анықтай алатын болады. Оқушыларға кері байланыс беріледі. Ол оқушы қойылған мақсатқа қалай жететіндігіне мүмкіндік береді. Оқушылардың өз білімін жасаушы, құрастырушы бола алуына мұғалім жағдай жасаса, әр оқушы өзара оқыту ресурстарын тиімді пайдаланады. Құралдарды пайдалана отырып, әрбір оқушы өзара оқыту дөрісінде білім алушылар болып жұмылады, және де нәтижеге бірлесе жете алатын. Бұл қалыптастырушы бағалаудың негізгі міндеттерін жүзеге асыруға көмектеседі. Қалыптастырушы бағалаудың негізгі міндеттері оқу мақсаттарын, бағалау критерийлерін анықтаудан басталады. Оқушының қай деңгейге жеткеніне дәлелдеуге көмек көрсетеді. Оқушыларды дамытуға жағдай жасайды, кері байланысты қамтамасыз етеді. Оқушыларды бірін-бірі бірлесе оқытудың сапалы көзі ретінде қарастыруға мүмкіндік жасайды. Және әр оқушы өз оқуын құрастырушы бола алады. Қалыптастырушы бағалау сабақты жоспарлаудан басталады. Және де сабақ бойында жүріп отырады. Қалыптастырушы бағалау сәтті болу үшін оқу мақсаттары мен күтілетін нәтиже, бағалау құралдары, оқу әдістері бір-бірімен тығыз байланысты болу керек. Ең бастысы, қол жеткізілетін және күтілетін нәтижелердің ара қатынасын есепке ала отырып, оқушылардың қажеттілігіне қарай сабақтың мақсатын нақты анықтау. Мақсатқа жетуді бағалауға мүмкіндік беретін құралдарды құрастыру. Ол құралдар бағалау критерийлері, дескрипторлар, олар мақсаттарды ойлау дағдыларының деңгейлеріне сәйкес құрастырылуы керек. Критериалды бағалау жүйесінде бағалау критерийлері ойлау дағдыларының деңгейлері бойынша үш топқа бөлінген. Білу және түсіну, қолдану, жоғары деңгей дағдылары. Жоғары деңгей дағдылары талдау, жинақтау және бағалау дағдыларын қамтиды. Және де осы бағалау критерийлерін жүзеге асыру үшін әрбір сабақтың өзіне қажетті оқу мақсаттарына жетуді қамтамасыз ететіндей іс-әрекеттері болуы шарт. Оны сіздер қазіргі назарларыңызға ұсынылатын сабақ үзіндісінен көре аласыздар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы омыртқалы және омыртқасыз жануарлардың ас қорыту жүйелері.
Сабақтың мақсатын және бағалау критерийлері алу бізде қалыптастырушы бағалауды жүргізуге мүмкіндік береді. Оқу үдерісінің ажырамас бөлігі. Ол оқу үдерісі барысында мұғалім тарапынан жүйелі өткізіліп отырады. Қалыптастырушы бағалауда баға бал қойылмайды. Мұғалім мен оқушы арасында үздіксіз кері байланыс қамтамасыз етіледі. Қалыптастырушы бағалау кезінде оқушылардың қателесуге, оны түзетуге құқығы бар. Бұл оқушылардың мүмкіндігін анықтауға, қиыншылығын табуға, оның нәтижеге қол жеткізуіне көмектесуге және мұғалім тарапынан дер кезінде оқу үдерісін түзетуге мүмкіндік береді. Сіздердің назарларыңызда келесі Қазқарының жүйе бар.
жарбай, жұрдыратарыз, тас қарының ішінде көп микроорганизмдер, яғни бактериялар бар. Ол тағамды жұрдыратуға көмектеседі. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл үзіндіден біз оқушылардың бойындағы қиыншылықтарын анықтай аламыз, және де олардың өздері қателесу барысында дұрыс жауапқа жеткендігін көре аламыз, және де қалыптастырушы бағалау мұғалім мен оқушының арасындағы кері байланысты қамтамасыз еткендігін көріп отырмыз. Сонда кері байланыс дегеніміз не? Кері байланыс ол қалыптастырушы бағалаудың ең негізгі құрамдас бөлігі. Кері байланыс келесі әрекетті ынталандыруға бағытталған рефлексияның ақпараттық негізі. Оқушының психикалық қызметінің өзгеруіне ықпал етіп, мұғалімнің кәсіби әрекетін жоғары шығармашылық деңгейде жүргізуіне. Кері байланыс белгілі бір оқиғаға немесе әрекетке пікір. Кері байланысты сіздер сабақта қалай жүргендігін назарларыңызда ұсынамын. Қандай сөйлерім бар? Қаттырақ сөйлеу дейді. Қабылдайыңыз ба? Жақсы. Тағы да. Яғни бір-бірімізді толықтырып, ақпаратты толық есендерсіңдер. Қабылдайсыңдар ма? Жақсы. Ал енді қандай жағымды жақтары болды? Несі қызықты? Өздеріңіз кері байланыстың әр түрі болады. Кері байланысты түрліше өткізуге де болады. Жеке, жұпта және топта. Жеке өткізілген кері байланыс әр оқушының өз жетістігі мен кемшілігін мойындауға мүмкіндік береді. Топта өткізілген кері байланыс оқушыларды бірін-бірі толықтыруға жағдай жасайды. Топта өткізілген кері байланыс оқушылардың арасындағы коммуникативтік қарым-қатынасты нығайтады. Кері байланысты топта да, жұпта да, жеке де, ауызша немесе жазбаша жүргізуге болады. Ол мұғалімнің мақсаты және тақырып пен сыныптың ерекшелігіне байланысты. Кері байланыс ең негізгі үш қызметті шешуге көмектеседі. Бірінші, әрекеттерді түзету мен реттеуге жағдай жасайды. Екінші, тұлға аралық қатынастарды реттеуге мүмкіндік береді. Үшінші, әр оқушының өзін тануға жағдай. Кері байланыстағы адамдарға қойылатын талаптар өзінің тәжірибесінің жеткіліксіздігін және өзіндік қабылдауы шектеулі екендігін мойындау, мықты жақтарын жетілдіру және әлсіз жақтарының орнын толықтыру, өзгелердің пікірін сыйлау және кері байланыс ұсынған кезде ең басты ұстанатын ережелер. Позитивті болу, ол дегеніміз әрбір әрекеттің жағымды тұстарын көруге ұмтылу, ұсыныс жасағанда жұмыстың жақсартатын мәселелерге тоқталу, бағалаушы болмау, яғни мынау дұрыс, мынау қате деп айтпай, ұсыныс жасау, ынталандыру, шығармашылық жұмысқа ынталандыру арқылы кері байланыс алушыларды шабыттандыру, сыпайы болу, адамдарды ренжітпеуге тырысу, жақсылық тілеп отырғаныңызды дәлелдей білу, өзіңді кері байланыс алушымен тең ұстау, ақылдасу, кеңесу, және де сәттілікке бағыттау, ол арқылы кері байланыстың маңыздылығын түсіндіресіз. Ризашылық білдіру, айтқан ескертпелер мен ұсыныстарға ризашылықпен қарау, алғыс айту, тыңдай білу, сөзін бөлмей, кері байланыс берушіні мұқият тыңдап, мақұлдаған дұрыс. Қажет болса, сұрақтар қойып, өз пікіріңізді білдіріңіз. Мақтаңыз. Кері байланыс берушіні мақтау арқылы кері байланыстың сапасын арттыра аласыз. Сабақ бойы қалыптастырушы бағалау жүретіндігін айтып кеткен болатынбыз.
қалыптастырушы бағалау арқылы біз оқушының күнделікті білім сапасы, білім алудағы олқылықтары және оның қиындық тудыратын сұрақтарын анықтап, сол сұрақтардың шешімін табуға қиындықты жеңуге қатысты орта құру керекпіз. Ол үшін оқушының қай деңгейге жеткендігін дәлелдеуге көмектесетін бірлескен коллаборативті оқыту ортасын құру қажет. Оқушыларды дамытуға жағдай жасайтын сындарлы конструктивті кері байланысты қамтамасыз ету керек. Және де оқушыларды бірін-бірі бірлесе оқытуға жағдай жасау. Бұл арқылы барлық бағалау элементтері арасындағы өзара байланысты орнатамыз. Теориялық негіздемені болжамай, оқу мақсаттары, бағалау түрлері және бағалау құралдары менен бағалаудың нәтижесін байланыстыру керекпіз. Ең бастысы, кері байланыс арқылы ақпараттарды жаңа үлгідегі элементтердің түрлі әдістерменен біріктіреміз және альтернативті шешім ұсыну арқылы жүйелей аламыз. Анықталған стандарттар мен критерийлер негізінде оқушылардың жетістіктерін, кемшіліктерін, құндылықтарын анықтаймыз, және де соған сәйкес сабақ жоспарын қайта қарастырамыз. Ол арқылы оқуды және оқушылардың нәтижеге жету не мүмкіндік береміз. Әрбір оқушы сабақ барысында өз қажеттіліктерін қанағаттандыра отырып, мұғалімге және сыныптастарына кері байланыс бере алады. Кері байланыс арқылы бірін-бірі бірлесе оқытуға жағдай жасайды. Мұғалім оқушыларға, оқушылар мұғалімге кері байланыс бере алады. Және де бір-біріне кері байланыс береді. Семинарымыздың екінші бөлігінде кері байланыстың түрлері, сабақтағы қолдану кезеңдері, және де кері байланыстың сапасы туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Кері байланыс сабақтағы ең негізгі қалыптастырушы бағалаудың құралы екендігімен танысамыз. Назарларыңызға рахмет.